Саламатсыңдар ма, балалар? Біз бүгін тік төрт бұрыш пен шаршының ауданын есептеуді үйренеміз. Балалар, бұрынғы кезде көшпелі халық киіз үйдің, егістік, жайылым және шабындық жерлердің ауданын жиі өлшеген. Олар мынадай өлшеу түрлерін қолданған. Алақандай, алақанның ауданындай, үйдің орнындай, киіз үй орнының ауданындай. Парақтың ауданын алақанмен өлшеп көрейікші. Қанша алақан? Әрине, бір алақан. Енді біз тік төртбұрыш пен шаршының ауданын қалай табуды үйренеміз. Балалар, біз қандай геометриялық фигураларды білетінізді еске түсірейікші. Дөңгелек, үш бұрыш, шаршы, тік төрт бұрыш. Балалар, фигуралардың ең үлкені және ең кішісі қайсысы? Бұл жерде көк тік төрт бұрыш пен қызыл тік төрт бұрыш. Оларды бір-бірінің үстіне қойғанда көк тік төрт бұрыш қызыл тік төрт бұрыштың ішіне сыйды. Яғни, қызыл тік төрт бұрыш көк тік төрт бұрыштан үлкен, ал көк тік төрт бұрыштың ауданы қызыл тік төрт бұрыштың ауданынан кіші болып келеді. Ал енді балалар, бір фигураны екінші фигураның үстіне қойып салыстыру болмаған жағдайда фигуралардың ауданын қалай салыстырамыз? Балалар, суретте көрсетілген әр фигура қанша квадратқа бөлінгенін санап шығайықшы. Бірінші суреттегі шаршы 36 квадратқа бөлінген. Екінші суреттегі тік төрт бұрыш 45 квадратқа бөлінген. Балалар, қайсы фигураның ауданы үлкен? Әрине, тік төрт бұрыштың ауданы үлкен, ал шаршының ауданы кіші екен. Ал енді балалар, ұқсас бірдей квадраттан құралған фигуралардың аудандарын салыстырып көрейікші. Егер фигуралар бірдей квадраттан құралса, онда көп квадраттардан құралған фигураның ауданы үлкен болады екен. Келесі кезеңде тік төрт бұрыштың ауданын өлшеудің келесі әдісімен танысайық. Олардың ауданын табу үшін әуелі бір қатардағы квадрат сантиметрлерді санап алып, одан шыққан санды қатарлар санына көбейтеді. Мысалы, егер бір қатарда 6 квадрат сантиметр, ал ондай қатарлар 5-еу болса, онда аудан 6 мен 5-тің көбейтіндісі, яғни 30 квадрат сантиметрге тең. Егер бір қатарда 6 квадрат сантиметр болса, онда тік төрт бұрыштың ұзындығы 6 сантиметр. Ал егер қатар саны 5-еу болса, онда тік төрт бұрыштың ені 5 сантиметр болғаны. Қорыта келгенде, тік төрт бұрыштың ауданын есептеу үшін оның ұзындығы мен енін білу керек. Шыққан сандардың көбейтіндісін табу керек. Аудан S әрпімен белгіленеді. Ауданды табу үшін ұзындық пен енді көбейтеміз. Қалай ойлайсыңдар? Егер бір фигураны үлкен шаршыларға, ал екіншісін ұсақ шаршыларға бөлсе, аудандарын салыстыру мүмкін бе? Дұрыс айтасыңдар, балалар, болмайды. Барлық фигураларда ортақ өлшем бірлік болу керек. Ауданның өлшем бірліктерімен таныс болыңыздар. 1 дециметр квадратта
100 квадрат сантиметр бар. 1 квадрат метрде 100 квадрат дециметр бар. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Фигураның ауданын тор көз бойынша қалай табу керектігін есіңе түсір. Қатар бойынша сана. Шаршыда қанша қатар бар? Әрине, 4 қатар. Әрбір қатарда қанша тор көз бар? Әрбір қатарда 4 тор көз бар. Шаршының ауданы нешеге тең? Ол үшін шаршының ауданын табу үшін ұзындығы мен енін көбейтеміз. Нөмірі 3-ші тапсырмаға назар аударайық. Сөйлемді толықтыр. Тік төрт бұрыштың ауданын табу үшін оның ұзындығын еніне көбейтеміз. Оқулықтағы 4-ші тапсырмаға назар аударатын болсақ, тік төрт бұрыштың ауданын екі тәсілмен тауып көрейік. Бірінші тәсіл – ұзындығын еніне көбейтіп. Екінші тәсіл – енін ұзындығына көбейтеміз. Қорыта келгенде, ені мен ұзындығын көбейтсе де, ұзындығы мен енін көбейтсе де, ауданының мәні бірдей болады екен. Бесінші тапсырманы орындау үшін балалар, ауданның өлшем бірліктерінің кестесін пайдаланатын боласыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!